Достар, сендермен Қазақша шахмат каналы. Және де бүгін біз сіздермен шахмат фигуралары қалай жүретінін үйрететін боламыз. Жауынгер. Ойынның басында жауынгер екі қадам жүре алады. Біз қаласақ, біздің жауынгер бір қадамда жүре алады. Жауынгер екі қадам жүргеннен кейін келесі қолында екі қадам жүре алмайды. Ал жауынгер бір қадам жүрсе, келесі қолында екі қадам жүре алмайды. Жауынгер жалғыз фигура, қалай жүреді, басқаша жейді. Келесі бізде ат. Ат гарпмен жүреді. Ат кері гарпмен де жүреді. Ат жатқан гарпмен де жүреді. Ат жалғыз фигура, басқа фигураларды аттап өте алады. Келесі бізде слон. Слон диагональ каналда жүреді. Ақ слон ақ диагональда жүреді. Қара слон қара диагональда жүреді. Келесі бізде ладья. Ладья тік және де көлденең жүреді. Келесі бізде уәзір. Уәзір тік, қиғаш және де көлденең жүре алады. Келесі бізде хан. Хан көлденең бір шаршы, қиғаш бір шаршы, тігінен бір шаршы жүре алады.